Футболдағы әлемдегі ең беделді марапат алтын доп туралы кім білмейді дейсіз. Бұл жүлде жыл сайын әлемнің ең үздік футболшысына беріледі. Небір таланттар бұл жүлдені жеңіп алған болатын, бірақ кейде шын жеңімпаз қапыда қалып кетіп жатты. Бүгін біз бұл жүлдені кім көп ұрлағаны жайлы айтамыз. Менің Роналду туралы видеом 80 мыңнан астам қаралым жинапты. Егер 100 мыңға жетсе, екінші бөлімді шығарамын. Және осы видео 1000 лайк жинаса, келесі видео Мессиге арналмақ. Сондықтан қазақи арнаның дамуына атсалысыңыз. Тек бір ғана жазылу батырмасы сізден ештеңке талап етпейді. Ал мен үшін үлкен мотивация болмақ. Видеоны соңына дейін қарап, өз ойларыңызды комментарийге қалдыра кетіңіз. Маған ұнаған пікірді келесі роликке қосатын боламын. 2010 жылы Барселонамен тек Ла Лиганы жеңген Месси кенеттен алтын допқа қарсы жарыста жеңімпаз атанды. Ал нағыз жеңімпаз Уэсли Снайдер қапыда қап кетті. Снайдер Интер Милан сапында серия А, Италия кубогы және де Чемпиондар лигасын жеңді. Ал ұлттық құрама сапында Нидерланды мен әлем чемпионатының финалына дейін жетті. Және де 5 гол салып, турнирдің үздік бомбардирлер сапына да енді. Ал Чемпиондар лигасында маңызды 3 гол салып, командасымен көптен күткен треблды да жеңіп алды. Жарайды, Снайдер алмаса Хави мен Иньеста ше. Оларда Месси мен Испания чемпионатын алды және әлем чемпионатын жеңіп алды. Алса осылар алу керек еді ғой. Әлде бұл FIFA-ның саясаты ма? Ең қызығы, Уэсли Снайдер алтын доп жарысында тіпті 3-ші орында алмаған. Менің ойымша 2010 жылғы алтын доп голландиялыққа бұйыруы керек еді. Фрэнк Рибери 2013 жылы Бавария сапында Германия чемпионатын, Германия суперкубогын және де Чемпиондар лигасын жеңіп, треблды алды. Фрэнк осы жылы бар күшін салып, бас жүлдені ұтуға тырысты, бірақ бұнысы аздық етті. Себебі сезонды ешқандай жеңіссіз аяқтаған футболшы Криштиану Роналду алдын орап кетті. Ал сезонның мықтысы деген Фрэнк Рибери алтын доп жарысында 2-ші орында емес, 3-ші болып аяқтады. Ал бұл туралы Фрэнк: мені ұрлап кетті, бұл жүлдені мен алуым керек еді, және де алтын допты алу үшін қолымнан келгенін бәрін жасадым деп сұхбат берді. 2018 жылы Лука Модрич Роналду мен Мессидің көп жылдар бойы тартысып келе жатқан арқанын үзген жалғыз ойыншы. Бірақ көптеген футбол жанкүйерлері 2018 жылы Модричтен көрі Роналдудың лайық екенін айтқан болатын. Сол жылы Роналду Чемпиондар лигасында 15 гол салып, турнирдің ең мықты бомбардирі атанды. Және Ювентуске қайшылай салынған голы УЕФА бойынша турнирдің үздік голы атанды. Бірақ та бұл шедевр Пушкаш марапатын жеңіп алмады. Ал әлем чемпионатында Испанияға қарсы хет-тригі есте қалды. Лука Модрич болса, Хорватиямен финалға дейін жетіп, француздарға есе жіберді. Енді бұл жерде Модричтің әлем чемпионатындағы үлесі ескеріліп берілді деп ойлаймын. Бірақ Роналдудың Реал сапындағы соңғы сезон алтын допқа лайықты болды. Қатарынан 3 рет Чемпиондар лигасын жеңіп, FIFA бойынша клубтар арасындағы әлем чемпионатында қол жеткізсе де, алтын доп жарысында алғашқы орыннан көріне алмады. Ал сіздер кім алу керек деп ойлайсыздар? 2024 жылы 28 қазанда өткен церемония футбол жанкүйерлерін таңғалтты десек те болады. Чемпиондар лигасын, Испания чемпионатын жеңген Винисиус бұл жарыста 2-ші орын алды. Ал 1-ші орында Англия премьер лигасын және де Испания құрамасымен Евро 2024-ті жеңген Манчестер Сити жартылай қорғаушысы Родри жеңімпаз атанды. Бір қызығы, Испания құрамасы Евроны кішкене әділетсіздеу жеңіп алды. Германияға қарсы ойында қақпа маңында қолмен ойнаған Кукерелияға қарсы төреші пенальти бермеді. Бірақ барлық шу біткеннен кейін Испания кубокты алғаннан 6 ай өткенде FIFA өз қателіктерін түсініп, ол жерде пенальти болуы керек еді деген мәлімдеме жасады. Дәл осылай Винисиус алып тұрған алтын допты даже өзінің клубында сезон ойыншысы атанбаған ноунейм алды да кетті. Егерде осы Евро сондай маңызды болса, Реал қорғаушысы Карвахальға неге берілмеді? Ол да Родри секілді Евроны алды ғой, және Чемпиондар лигасының жеңімпаз атанды. Не де болса, дәл осы жылғы алтын доп биылға қарағанда өтірік берілген сияқты. Менің түсінбейтінім, осы жылғы алтын допта 2-ші орында Ламин Ямал не істеп жүр? 55 ойын өткізіп, 18 гол салғандар алтын допты алатын болып кеткен бе?
Чемпиондар лигасында Интер Миланға қарсы бір жақсы ойын көрсетіп, хайп артында жүрген балаға екінші орын беру кішкене әділетсіздік. Менің ойымша, екінші орын Рафиня немесе Витиня болуы керек еді. Енді басты үштікке келсек, үшеуінде де Лионель Мессидің есімі аталмақ. 2019 жыл Ливерпульдің орталық қорғаушысы Вирджил ван Дейк өзінің пик дәрежесіне жетті десек те болады. Клубтық сезонда оған тек чемпионаттың жеңісі ғана жетіспеді. 65 ойын қатарынан АПЛ-дың мықты ойыншысы саналды. Бұл қорғаушыны ешкім алдап өте алмады. Хайпы даже шабуылшылардан асып түсті. Вирджил Чемпиондар лигасын жеңіп қоймай, үздік ойыншысы атанды және УЕФА бойынша жыл командасына да енді. Бұл аз десеңіз, Ұлттар лигасының финалына дейін жетіп, турнирдің символдық командасына да қосылды. Ал Месси тек Ла Лига мен Золотой бутсыны ғана алды. Копа Америкада 3-ші орын бұйырды. Дани Алвес болса турнирдің мықты ойыншысы атанды. Ұлттық құрама бойынша Роналду ең көп гол соққан ойыншы болды. 19-ші жылғы сезон Мессидің бір қатты ойнаған немесе есте қаларлықтай жылы болған жоқ. Ал қорғаушы үшін бұл жыл мықты деген сезон болды. Алтын допты жеңу үшін тек 50-ден астам гол салу керек педі. Қорғаушы үшін бұл мүмкін емес. Польшалық ойыншы 2020-2021 жылы нағыз топ футболист жеңуі тиіс барлық кубоктарды алды. Левандовский Бавариямен 6 титулды, Бундеслиганы, Германия кубогын және суперкубогын, Чемпиондар лигасын, УЕФА суперкубогын, клубтар арасындағы әлем чемпионатын жеңіп алды және барлық турнирда ең мықты бомбардир атанып отырды. 2021 жылы алтын бутсыға да қол жеткізді. Герт Мюллердің рекордын жаңартып, Германияның ең мықты шабуылшысы атанды. 32 ойында 41 гол салды. 2021 жыл Чемпиондар лигасын жеңбесе де, қарсылас Лионель Мессиден голдар бойынша, титул мен кубоктар бойынша да асып кетті. Месси тек Копа Америка мен Испания суперкубогын жеңіп алған болатын. Бірақ Левандовский қанша мықты ойын көрсеткенімен жасы келіп қалған. Қоржынында 2-ақ трофейі бар, Лео Мессиге қарсы тұра алмады. Сіздерге сұрақ: Мессиде негізі неше алтын доп болуы тиіс? Манчестер Сити Чемпиондар лигасын 2023 жылға дейін бірде-бір рет жеңбеп еді. Қатарға норвегиялық Эрлинг Холланд қосылғаннан кейін бәрі өзгеріп сала берді. Ситиге ауыса сала әлемнің қиын деген лигасында ойнай тұра голдарды арт-артынан сала бастады. Холландта Лева сияқты ойнаған барлық турнирлерінде лучший бомбардир атанды және де клубтық деңгейде требл жеңіп алды. Ағылшын премьер лигасының гол бойынша рекордын жаңартты. Бір сезонда гол плюс пас бойынша 67 рет көзге түсті. АПЛ-дың, Чемпиондар лигасының, УЕФА-ның ең мықты ойыншысы атанды. Жыл соңында алтын бутсыға да қол жеткізді. Ал Месси ше Лига 1-де сүреңсіз ойын өткізіп, Чемпиондар лигасынан ұшып кетті. Лио соңғы рет Чемпиондар лигасын 2015 жылы алып еді. Париждік клубта сүреңсіз ойыннан кейін МЛС-ке ауысты. Мессидің бұл жарыста көтеріп тұрған бірақ нәрсе Катардағы өткен әлем чемпионаты. Месси Аргентинамен көптен күткен турнирді жеңіп алды және турнирдің үздік ойыншысы атанды. Осылай бірақ турнир алтын допты алуға жеткілікті болды. Сонда әлем чемпионаты Чемпиондар лигасынан басымырақ болғаны ма? Онда неге Хави мен Иньеста алтын доп алмады? Мбаппе ше Ресейде өткен турнирде ең мықты жас ойыншы атанып еді ғой. Менің ойымша, егерде әлем чемпионатын Холланд алып, ал Месси требл көтерсе, алтын бутсы алса, алтын допты ойламастан Мессиге берер еді. Осымен сіздерге жасаған бейнеролик өз аяғына дейін жетті. Соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.